Ерке Есілдің жағасында Ұлықпан Жолдасовтың жеке шығармашылық кеші өтті. Концертте «Жайна, сен жаным», «Өмір көктем» сынды халыққа кеңінен танылған үздік әндер шырқалды. Сонымен қатар кеште Алтынай Жорабаева, Естай Мұхашев, Зарина Омарова, Нұрбол Балапанов және тағы басқа филармония артистерде өнер көрсетті. Қала қонақтарына, қала тұрғындарына осы біздің классикалық және эстрадалық вокал бөлімінің маусымын жабар дейміз. Лұқпан, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткер Лұқпан Жолдасовтың «Ақ қанат ақ құсым» атты концертін біздің барша филармония эстрадалық әншілері бүгін халыққа концерт беріп жатырмыз. Кеште өнер иесінің өмірдегі достарына айналған Қанат және Светлана Айтбаевтар Лұқпан Жолдасовтың «Туған күн» атты әнін алғаш рет шырқады. Қазіргі қазақ сахнасындағы шлягер деген дүние бар ғой, елдің барлығы керемет, жақсы, бір ауыздан тыңдап, орындап, ілесіп кететін әндер. Осы шлягер жазудан Лұқпанның алдына түсетін жан жоқ шығар деп ойлаймын өз басым. Әрі өмірде де, өнерде де қасымызда қатар жүрген досымыз. Бас шаһарда Елорда Кітаптайым көрме жәрмеңкесі өтті. Ашық аспан астында ұйымдастырылған іс-шараға шетелдік дипломатиялық корпустар мен еліміздегі баспалар және кітап дүкендері қатысты. Ұлттық академиялық кітапхананың игі бастамасына қолдау көрсетіп, көрмеге қатысқан орыс үйі балаларға арналған «Сиқырлы Нұрсұлтан» атты екі тілде жазылған ертегісін ұсынды. Балалардан балаларға жобасының аясында жарыққа шыққан елордамыз туралы 500 кітап балақайларға тегін таратылды. Сказка. Кітапта қаламыздағы көрнекті нысандар туралы қызықты мәліметтер бар. Сонымен қатар, қазір біз Максим Горький атындағы театрмен және ұлттық кітапханамен бірлесіп, аудио жазбасын дайындап жатырмыз. Ертегілердің аудио нұсқасы алдағы уақытта ерекше балалар мен көз нашар көретін я зағип жандарға арналған орталықтар мен кітапханаларға таратылады. Көрмеде сирек кездесетін кітаптар мен ұлттық қолжазбалар орталығында сақтаулы отырған құнды қолжазбалар да ұсынылды. Бірнеше метрлік құрақ көрпеден құралған шаршада келушілердің қызығушылығын туғызды. Әлеуметтік кәсіпкер Рахима Мұқышева осыдан 3 жыл бұрын эко-шырша жасау бойынша жобаны қолға алып, қала тұрғындары үшін арнайы шеберлік сабақтарында өткізген еді. Бүгінде шыршаның жалпы ұзындығы 6 метрге жеткен. На этом мастер-классе шеберлік сабақтарында 20-20 өлшеміндегі құрақ көрпе тоқып, кейіннен оның бәрін біріктірдік. Инсталляцияны ынты-шынтымызбен әзірледік. Ізгі ниетпен дайындалған туынды десем, қателеспеспін. Жастар сарайы маусым шымылдығын жауып бүкіл ұжым демалысқа шықты. Алайда артистердің қыркүйек айында басталатын жаңа маусымға деген жоспары мол. Сарайда әртүрлі бағытта жұмыс істейтін шығармашылық топтар бар. Бименен вокал, көркем гимнастика мен заманауи балет ұжымдары бір шаңырақ астында жаттығады. Жаңа маусымда жаңа топтар қосылады, дейді бас режиссер. С нового сезона у нас планируется расширение. Цирк өнері саласы кеңінен қанат жайса деп отырмыз. Яғни эквилибр, акробат, сиқыршыларымыз бір бағытта тоғысады. Жаңа бір топ құрып, оны салаландыру өте қиын шаруа. Есесіне тәрбиеленушілер үшін де бізге келіп тәжірибесімен бөлісетін профессорлар үшін де бұл өте тиімді. Шығармашылықты шыңдап, тәжірибе алмасуға ыңғайлы. Жақында жастар сарайында сән және стиль студиясы ашылды. Жас жеткіншектер моделинг өнерінің қыр-сырына қанығып жатыр. Жастар арасындағы өзара қарым-қатынасты нығайту мақсатында жаңа үйірмелер ашу жоспары да баршылық. Маусым шарасын әзірден жоспарлап қойдық әрине. Әдеттегідей ашық есік күні өткізіледі. Шара аясында шығармашылық топтар мен қойылымдарды таныстыру болады. Жазда барлығымыз жақсылап бір тынығып алып, көтеріңкі көңілгемен қайта қауышамыз. Айтқандай, кішкентай көрермендер мен қатысушылар үшін дәстүрлі күзгі ертегі ұйымдастырылады. Содан кейін жастар сарайының шығармашылық ұжымдары мемлекеттік мерекелерге орайластырылған түрлі шараларды қолға алуды жоспарлайды. Ал енді алдағы күндері сыналатын мәдени шаралардан құлағдар болыңыз. 22-ші шілдеде Астана опера театры «Музыкальные каникулы» в Астана опера концертін тамашалауға шақырады. 22-ші, 23-ші және 24-ші шілдеде Елордадағы Қуыршақ театры «Как появилось эхо» ертегісін ұсынады. Қарағанда академиялық музыкалық комедия театрының труппасы 23-ші шілдеде «Братец Лис» и «Братец Кролик» спектаклін сахналайды.